Өзін-өзі тану әдістеме бірлестігі жетекшісі Манпекқызы Мира 49 жалпы орта білім беретін мектебінің ұжымын және оқушыларын Тәуелсіздігінің 30 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. 4 Б сынып оқушыларына жолдаған «Тәуелсіздік ұлы есім» атты 30 оқу өлең челленджін қабыл алдым. Тәуелсіздік желі, аязы, ызғары, қанды мұзда талай қазақ сыздады. Ұлт қамы үшін сол күні шыққан алаңға азап шекті қайсар қазақ қыздары. Талай қазақ қыздарын да тоңдыра, талай қазақ гүлдерін де солдыра, ел билеген алып келді Кобенді қазақ ұлы Қонаевтың орнына. Егемендік — бұл елімнің елдігі, егемендік — барлық ұлттың тірегі, егемендік — елін, жерін қорғаған Ербол менен Қайраттардың ерлігі. Желтоқсаным — тәуелсіздік тірегі, желтоқсанды қадір тұтып тұр елі. Есте сақтап ағалардың ерлігін, жүрегімізде мәңгі қалу керек үнемі. Бұл челленджді директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары Ыршымбетова Гүлбану Амангелді қызына және алтыншы сынып оқушыларына жолдаймын. Қабыл алыңыздар.